Облыс орталығында Санкт-Петербургтен келген дәрігерлер қаулы өткізіп жатыр. Ақ халаттылар швейцариялық методиканы қолдана отырып, остеохондроз, арқадағы аурулар мен бас ауруларын емдейді. Бұл әдістің қандай артықшылықтары бар? Тілшіміз жалғастырсын. Арқадағы ауру остеохондроз, қан қысымының тұрақсыздығы және бас ауруы. Зерттеу нәтижесі көрсеткендей, бұл жайсыздықтар бала туылған кезде орын алатын мойын омыртқасының, яғни атланттың жылжуынан туындауы мүмкін. Осы құбылыстың кесірінен кейін қан ағымы бұзылып, жүйке қабықшасы зақымдалады. Ал бұл өз кезегінде бас ауруларына әкеліп соғады. Швейцария ғалымдарының осындай дерттерді емдейтін тиімді әдістерін бүгінде Санкт-Петербургтік дәрігерлер іске жаратуда. Емдейтін аймақ өте маңызды. Бұл жерде жүйке жүйесі мен бас миының өзегі орналасқан. Жалпы біз ұсынып отырған әдіс тиімді әрі қауіпсіз. Емдеу барысында омыртқаға еш зақым келмейді. Осы әдістің көмегімен пациентті толықтай емдеп шығуға болады. Санкт-Петербургтік Атлант медициналық орталығының дәрігерлері швейцариялық әдісті меңгеру үшін арнайы оқыту курсын тамамдапты. Нәтижесінде ақ халатты жандар осы методика бойынша бірінші мойын омыртқасының жылжуын сәтті емдеп жүр. Үрдіс қауіпсіз, омыртқаға ауыртпалық түспейді. Бұл ретте дәрігерлерге швейцариялық құрылғы көмекке келеді. Оның көмегімен емделушілер созылмалы аурулардан арылып, денсаулықтарын қалпына келтіреді. В мае месяце я сделала эту процедуру. Осы орталықтың көмегіне мамыр айында жүгініп, ем қабылдадым. Қазір өзімді әлде қайда жақсы әрі жеңіл сезінемін. Басымның айналуы тоқтады, қолымның жансыздануы басылды. Бұл орталыққа өте ризамын. Санкт-Петербург дәрігерлері Қазақстанға жыл сайын келіп отырады. Олар арнайы әдісті қолданып, кез келген науқасты емдейміз деп отыр. Айта кетейік, Петропавлда ресейлік мамандардың қабылдауы қаңтардың 14-іне дейін ұзартылған. Дәрігерлердің көмегіне 8776-283-8326 нөмірі арқылы жазылуға болады. Мөлдір Мақшева, муниципалдық телеарна.